Білім күні қарсаңында Арыс қаласындағы 40 мектепте алғашқы қоңырау соғылды. Жалпы қала бойынша 2500-ге жуық оқушы бірінші сынып табалдырығын аттаған. Айта кетейік, Арыстағы әлеуметтік нысандарды қалпына келтіру жұмыстары мен Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қоры айналысуда. Жаңа оқу жылында 16 орта мектепте пайдалануға беріліп отыр. Арыс қаласында төтенше жағдайдан зардап шеккен 16 мектеп болса, қыркүйектің біріне 16 мектептің барлығында алғашқы қоңырау соғылды. Жарылыстың зардабынан кейін қайта қалпына келтірілген шаһардағы Иван Журов атындағы жалпы орта мектебінде өткен салтанатты шараға Түркістан облыс әкімінің орынбасары Сәкен Қалмақанов, Самұрық-Қазына жылжымайтын мүлік қоры акционерлік қоғамы басқарма төрағасы Арман Жетіспаев қатысты. Бүгінде Арыс қаласы бойынша 2500-ге жуық оқушы бірінші сыныптың табалдырығын аттап отыр. Ал Түркістан облысы бойынша бірінші сыныпқа 56506 балдырған барған. Облыста жалпы саны 488520 оқушы мектепте білім алады. Айта кетерлігі, облыста 1 қыркүйекте жаңадан 7 мектеп ашылса, жыл соңына дейін 15 мектеп пайдалануға берілмек. Білім нысандардың демеушілердің қолдауымен Самұрық-Қазына әл-ауқат қоры жөндеп, уақытында тапсырып отыр. Енді сіздер, құрметті оқушылар, жаңа оқу жылында жаңа ғимаратқа білім нәрімен сусындайтын боласыңдар. Сіздер үшін, ата-аналар үшін өте қуаныштымын. Білімді, білікті, озық ойлы еліміздің патриоты болыңыздар. Жаңа оқу жылы сіздер үшін жетістікке толы болсын. Баршаңызға шығармашылық табыс, отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілеймін. Айта кетейік, Арыс қаласындағы әлеуметтік нысандарды қалпына келтіру жұмыстарымен Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қоры акционерлік қоғамы айналысуда. Өңірдегі 16 мектепті 100% қалпына келтіріп, оқу жылына дайындап та үлгерген. Бүгінгі таңда Арыс қаласында қор қалпына келтіретін 68 әлеуметтік инфрақұрылым нысандарының 63 нысаны қайта пайдалануға беріліп отыр. Арыс қаласындағы түгел әлеуметтік нысандардың жөндеу жұмыстары тапсырылған болатын. Жалпы саны 68, оның ішіндегі бүгінгі таңда 63 нысандағы жөндеу жұмыстары толық аяқталды. Ең бастысы, жаңа оқу жылына басталу қарсына түгел бізде мектеп балабақшаларының жұмыстары аяқталды. Біз енді қазір сол жұмыстардың бәрін қабылдап, сапасын тексеріп, қосымша осы жұмыстарды түгел аяқтап шығамыз. Жөндеу жұмыстарымен қатар қордың бастамасымен мектептерде ағаш терезелер, пластиктен жасалған терезелерге, ескі футбол алаңы жаңасына ауыстырылған. Сондай-ақ қалпына келтірілген барлық мектептер жаңа мектеп жиһаздарымен жабдықталыпты. 24 маусымда болған төтенше жағдайдан кейін қала қалыпты жағдайына кірді. Сағат 9-да Арыс қаласында барлық мектептерде алғаш қоңырау салтанатты жиыны өтті. Әлеуметтік объектілердің бәрі бүгінгі күні толығымен жөндеу жұмыстары жүргізіліп, қалыпты жағдайға келді. Оның ішінде 1-2 жаңағы әлеуметтік нысан бар. Спорт мектебі ол жерде жаңадан сүріп тастап, жаңадан салынып жатқандықтан ол қазір құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осы жұмыстардың барлығын Самұрық-Қазына әл-ауқат қоры арқылы жөндеу жұмыстары жүргізілді. Сонымен қатар жаңағы республикалық және облыстық бюджеттен келген ақшаларға мынау мәдениет үйі, әкімшіліктің ғимараты, прокуратура, сот, ұлттық қауіпсіздік комитетінің ғимараттары жөндеу жұмыстарын жүргізіліп жатыр. Резервтен бөлінген 14 миллиард ақша болатын, соның барлығы осы жөндеу жұмыстарына жүргізілді. Сонымен қатар бұл жерде жаңағы облыстардан келген тағы да қосымша ақшалар бар. Яғни облыстардың әрқайсысы өздерінің резервтерінен ақшасын бөліп жаңағы жеке тұрғын үйлерді жөндеу жұмыстарын жүргізді. 1 шілдеде Самұрық-Қазына әл-ауқат қоры 16 мектеп, 36 балабақша, 8 денсаулық сақтау нысаны, 4 спорт нысаны бойынша және 1 колледж, теміржол вокзалы, даңқ аллеясы және орталық алаңда, сондай-ақ қираған әлеуметтік нысандарда жөндеу жұмыстарын бастаған болатын. Жомарт Бегімбет, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.